Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгін сіздермен сабақ жүргізетін биология пәнінің мұғалімі Ерназарова Сәуле Ансырадиновна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы эволюцияның қозғаушы күштері. Бүгінгі сабақта сіздердің білетініңіз тіршілік үшін күрес түрлері, табиғи сұрыпталу түрлері, бейімделу түрлері. Ал сіздің меңгеретініңіз эволюцияның қозғаушы күштерін сипаттау, ағзалардың бейімделудегі табиғи сұрыпталудың ролін сипаттау. Оқушылар, сабағымызды бастамай тұрып, Дарвин ұсынған эволюцияның үш қозғаушын еске түсірекші. Иә, олар тіршілік үшін күрес, табиғи сұрыпталу және тұқым қуалайтын өзгергіштік. Олай болса, бүгінгі осы үш қозғаушыға тоқталамыз. Бірінші, тіршілік үшін күрес. Дарвин тіршілік үшін күрестің үш түрін ажыратып көрсеткен. Ол бірінші тіршілік күрес, екінші тұраралық күрес, үшінші абиотикалық факторлармен күрес. Тіршілік күрес дегеніміз бір түрге жататын даралардың арасындағы күресті айтамыз. Ал тұраралық күрес дегеніміз әр түрге жататын даралардың арасындағы күресті айтамыз. Ал абиотикалық факторлармен күрес дегеніміз бұл ағзалардың қоршаған ортамен күрделі қарым-қатынасы жатады. Енді әрқайсына жеке-жеке тоқталатын болсақ, бірінші тіршілік күрес. Тіршілік күрес дегеніміз бұл үш бағытта жүруі мүмкін. Яғни қорек үшін күрес, аумақ үшін күрес және үшінші көбейер алдындағы ана үшін күрес. Тіршілік күрес бұл плацентаның ішінде жатқанның өзінде жүріп жатады. Мысалы, көп ұрпақ қалдыратын тышқан, ит сияқты жануарлардың балдары плацентаның ішіндегі анадан бөлінетін қорекке бәсекелеседі. Олар туылған кезінде барлығының массасы мен мөлшері бірдей болмайды. Сондықтан олардың арасында мықтылары тірі қалады, қалғандары тіршілігін жояды. Келесі суретте құстардың балапандарының ата-анасы алып келген қорекке бәсекелестігі. Бұл жерде де олар қорек үшін бәсекеге түседі. Келесі суретті байқасаңыздар, олар екі арыстанның бір-бірінің аумақ үшін арасындағы күресі. Екінші суретте байқасаңыздар, бұл көбейер алдында құстардың аналыққа әдемі көрінуі үшін олардың күй ойнағы жатады. Үшінші күреске қарасаңыздар, қасқырлардың қорек үшін бір-бірлеріне арасындағы бәсекелесті жатқызуымызға болады. Сонымен қатар, тіршілік үшін күрес өсімдіктердің де арасында жүреді. Мысалы, орманда өсетін бір түрге жататын қарағай немесе шыршаның бір уақытта өсірілген түрлері жарық үшін бәсекелеседі. Қайсысы мықты болса, олардың діңдері қалың және жапырақтары кең болады. Келесі қарастыратынымыз бұл тұраралық күрес. Тұраралық күрес дегеніміз бір түр мен екінші түр арасындағы күресті айтамыз. Оған мысал ретінде қарастыратын болсақ, көбінесе жыртқыш пен құрбан арасындағы күресті қарастыруымызға болады. Мысалы, мышық пен тышқанның арасындағы, қоян мен қасқырдың арасындағы күрес. Тұраралық күрес өсімдіктердің арасында әр түрге жататын өсімдіктердің арасында да жүреді. Мысалы, қарастыратын болсақ, орманда өсетін жапырақты қайың мен қылқан жапырақты қарағайдың арасындағы жарық үшін күресті айтуымызға болады. Тіршілік және тіраралық күресті жалпы екіге бөліп қарастыруымызға болады. Тура және жанама деп. Тура деп отырғанымыз бұл ашық соқтықсу арқылы жүреді. Ашық соқтықсу дегеніміз не? Яғни бір-бірінің арасында аумақ қорек үшін төбелесу, соқтықсуы. Мысалы, арыстандардың аумақ үшін төбелесуі, шортандардың қорек үшін бәсекелесуі бұл ашық соқтығысу арқылы жүреді, бұны тура деп атаймыз. Ал жанама дегеніміз бұл ашық соқтығысыз жүреді. Мысалы, құстардың арасындағы қыстаудан ерте келген құстар, бұлар ең әдемі ұялар, ұя салатын жерге тап болады да, ал кеш келгендері кез келген жерге сала береді. Өсімдіктерде де жүреді, мысалы, бунақ денелермен қоректенетін өсімдіктердің ішіндегі ең еліктіргіш өсімдіктер, олар бунақ денелер тез тозаңдырандырады, ал қалғандар одан кейін бәсекелеседі. Келесі үшінші бұл абиотикалық факторлармен күрес. Абиотикалық факторлармен күрестің бірнеше түрін қарастыруымызға болады. Бірінші тірі қалу үшін күрес. Мысалы, Амазонка аралдарында үнемі су тасқыны оқтын-оқтын болып тұрады. Сондықтан ондағы сүтқоректілер тіршілігін сақтап қалу үшін ағаш басына өрмелеп шығып кетуге
бейімделген, яғни сол арқылы өздерінің тіршілігін сақтайды. Келесі, таулы ауданда тәуліктік температураның күрт ауысуына бейімделу. Бұл кезде таулы жердегі өсімдіктер аласа болып өседі, бұтақтары бір-бірімен тығыз ұйыса бітсіп, жерге төселіп жатады. Келесі, үшінші, маусымдық өзгеріске бейімделу. Яғни бұл өздеріңіз бұрыннан білесіздер, жапырақтың түсуі, қысқы ұйқыға кету, немесе түлеу жатады. Төртінші, топырақтың тозуына немесе қандайды бір элементтің артық мөлшерде болуына артық немесе жеткіліксіз ылғалға бейімделу. Бұған мысал ретінде боскілем, семізот, алоэ өсімдіктер су қорын жинайды. Яғни Дарвин айтқандай, тіршілік үшін күрес бұл табиғи сұрыпталуға әкеліп соғады деді. Олай болса келесі қарастыратынымыз табиғи сұрыпталу. Табиғи сұрыпталу эволюцияның қозғаушы күші. Табиғи сұрыпталу тіршілік үшін күрестің нәтижесі. Табиғи популяциядағы едәуір бейімделген ағзалардың тірі қалу үдерісі. Жалпы қазіргі уақытта табиғи сұрыпталудың негізгі үш түрін бөліп қарастырады. Олар бірінші қозғаушы сұрыпталу, екінші тұрақтандырушы сұрыпталу, үшінші дисруптивті сұрыпталу. Бірінші тоқталатынымыз бұл қозғаушы сұрыпталу. Қозғаушы сұрыптау шекті көрсеткіш бойынша орташа нормадан ауытқу бар даралар артықшылыққа ие болып, сақталатын жерде орын алады. Мысалы бұған меланизм құбылысын алуымызға болады. Англияның өнеркәсібі жақсы дамыған кейбір аудандарда тіршілік ететін қайыңның нұр көбелегі әдеттегі ақшыл түстен қара түске өзгерген. Мутацияға байланысты меланин пигменті басым қара көбелектер жынысты жетілуге дейін тіршілік етіп, өсімдік ұрпақ қалдырады. Ал ақшыл көбелектер қарайған діңінде бірден көзге түсіп, құстарға жем болады. Олардың көпшілігі жұмыртқа салып, үлгермей тіршілігін жояды. Сондықтан ақшыл көбелектің ұрпақ қалдыру мүмкіндігі азаяды. Яғни, қозғаушы сұрыпталу бұл өсімдіктерде жүреді. Мысалы, мүктер, қырық жапырақтар, қылқан жапырақтарының барлығында фотосинтез үдерісі жақсы жүреді. Ал өздеріңіз білесіздер, ашық далалы жерде құрғақшылықта өмір сүретін кактустардың фотосинтезді суды буландыруға жетпегендіктен, олар ыстық климатта жапырақтарын кішірейтіп, басқа бөліктерін фотосинтездей бастайды. Мысалы, оған қарапайым кактусты алуымызға болады. Келесі қарастыратынымыз бұл тұрақтандырушы сұрыпталу. Тұрақтандырушы сұрыпталу орташа көрсеткіштері бар даралар сақталатын, ал шекті ауытқушы белгілері бар даралар жойылатын жерде жүреді. Тұрақтандырушы сұрыптауға мысалы құстардың қанаттарын алу айтуымызға болады. Мысалы жел дауыл соққаннан кейін зерттеу жүргізген кезінде көптеген құстардың ұзын қанаттары мен қысқа қанаттары қырылып қалғанда, орташа қанаттары барлар тіршілігін сақтап қалып, сол жерде табиғи сұрыпталған. Өсімдіктерде де тұрақтандырушы сұрыптау көбінесе гүлдеу мерзімінде көрінеді. Келесі сұрыптауымыздың түрі бұл дизруптивті сұрыпталу. Дизруптивті сұрыпталу популяциядағы даралар арасында қалыптасқан орта көрсеткіштері бойынша екі және одан да көп белгілердің ауытқуы байқалады. Мысал қарапайым ғана құстардың аналығы мен аталығындағы сыртқы құрылысындағы өзгешелік бұл дизруптивті сұрыпталуға жатады. Және мысалы бақалардың жасыл шөптердің арасында жүретін жасыл бақа мен сұр бақаның түстерінің өзгеруі бұл дизруптивті сұрыпталуға жатады. Яғни сұрыпталу бұл жүрудің нәтижесінде бейімделуге алып келеді. Олай болса, бейімделу туралы оқушылар қысқаша бейнебаянға назар аударайық. Жануарлар мен өсімдіктер жер шарының қай түпкірінде болмасын тіршілік етеді. Ағзалар белгілі ортада бейімделудің арқасында өсіп өнеді. Бейімделу дегеніміз ағзаның өзінің тіршілік ортасына жедел жерсінуіне мүмкіндік туғызатын, уақыт өте қалыптасатын физикалық немесе мінез-құлықтық құбылыс болып табылады. Кактус айлап тіпті жылдап жаңбыр жаумайтын ыстық шөлде аман қалу үшін жуан сабақтарына су жинайды. Оның сабағының жуандығы бейімделуден.
Бейімделу жануарларға өз қорегін табуға көмектес алады. Қарақұйрықтың бейімделген жамбасы мен омыртқасы оған артқа аяқпен тұрып, қорегіне жетуге мүмкіндік береді. Мына шырылдауық орхидеяда өзі жалғыз емес. Ол мұндағы жыртқыштан қауіптенбейді. Дәуіт. Ал бұл шылаушын емес. Кайман тасбақасының тілі. Бұл физикалық бейімделу жыртқыштың жемтігін табу мүмкіндігін арттырады. Бейнебаяннан қарағандарыңыздай, эволюция нәтижелерінің бірі тырақзалардың қоршаған орта жағдайына бейімделуі. Бейімделу, яғни, бейімделу дегеніміз тырақзалардың нақтылы орта жағдайларында тіршілік етіп, ұрпақ қалдыруын қамтамасыз ететін арнайы қасиеттердің пайда болуын айтады. Бейімдеушіліктің көптеген түрлері бар. Соның қазір біз негізгі түрлеріне тоқталамыз. Бірінші – қоректік мамандану. Екінші – климатқа бейімделу. Үшінші – қорғаныш рең. Төртінші – гүлді өсімдіктердің айқас тозаңдануға бейімделуі. Бірінші тоқталатынымыз – бұл қоректік мамандану. Қоректік мамандану бойынша жануарлардың көптеген түрлері қорек жетіспеуіне және тіршілік үшін күрестің күшеюінен даралардың біраз бөлігінің жаңа қорек көзіне өтуіне байланысты пайда болады. Мысалы, оған шымшықтардың қоректенуін қарастырайық. Үлкен шымшық ірі бунақ денелілермен, көкшіл шымшық ағаш қабығының астындағы ұсақ бунақ денелілермен, айдарлы шымшық қылқан жапырақтыларының тұқымдарымен, шөже торғай мөлшері орташа бунақ денелілермен қоректенеді. Яғни олар бір ағашта әртүрлі қоректеніп бейімделеді. Келесі қарастыратынымыз бұл климатқа бейімделу. Климатқа бейімделу бойынша, мысалы, солтүстіктегі жануарлардың суыққа бейімделуін қарастыруымызға болады. Ал өсімдіктер бойынша құрғақшылыққа, шөлдегі жануарлар мен өсімдіктердің ылғал жетіспеушілігіне әрі жоғары температураға бейімделуін қарастыруымызға болады. Келесі бейімделудіміздің түрі бұл қорғаныш рең. Қорғаныш реңнің өзі үш топқа бөлінеді. Ол бірінші қорғаныш рең, екінші еліктеуші рең, яғни мимикрия, үшінші демонстрация. Бірінші қорғаныш реңге тоқталатын болсақ, қорғаныш реңнің өзі үшке бөлінеді. Ол бүркеніш рең, бөлшектену рең және көлегелену рең. Бірінші бүркеніш рең дегеніміз бұл қоршаған рең түсіндей болу. Мысалы, көптеген шегірткелер, көптеген қоңыздар айналадағы шөптер мен түстері сәйкес келеді, сонда сол арқылы бейімделіп жауларына көрінбеуі мүмкін. Екінші бейімделуіміз бұл бөлшектену реңі, дененің тұтастығының жойылуы. Мысалы, жолбарыстар мен жираптардың денесіндегі жолақтарды айтуымызға болады. Келесі көлегейлену реңі, жарық пен көлеңкенің құбыла көрінуі. Оған мысалы, суда тіршілік ететін балықтардың бауыры ақ болады да, ал жоны олар судың түсімен сәйкес келеді. Келесі қарастыратынымыз бұл еліктеуші, яғни мимикрия реңі. Қорғалмаған жануар немесе өсімдік жансыз нысанға, сондай-ақ жақсы қорғалған немесе жеуге жарамсыз ағзаға ұқсайды. Суреттен байқап отырғандарыңыздай, кейбір шыбындардың олы араларға ұқсауы, жай жыландардың олы жыландарға ұқсауы, сонымен қатар жағымсыз иіс шығаратын қоңыздарға жай қоңыздардың ұқсауы, сонымен қатар судың түбінде тіршілік ететін атбас балықтың сондағы балдырларға ұқсауы. Олардың барлығы, яғни еліктеуші реңнің мысалы деп қарастыруымызға болады. Келесі қарастыратынымыз бұл демонстрация. Демонстрация қарсыласын үркіту немесе абдырату әдісі. Негізінен бұл қарама-қарсы дақтар немесе басқа суреттер бар ашық түсті реңдер. Суреттен байқап тұрғаныңыздай, қанқызы қоңызы өзі ашық түсті, яғни жауы келген кезінде өзінің қанаттарын жаю арқылы ашық түсін көрсетіп қорғанады. Келесі суреттен қарайтын болсақ, кең алқымды, яғни кобра жыланының жау төнген кезінде өздерінің алқымдарын ашып жіберіп қорғану арқылы бейімделуін жатқызуымызға болады. Келесі құлақты, яғни бат-бат кесірткелер, күлпарас үлкейтеді қоршаған ортаға бейімделеді. Келесі қарастыратынымыз бұл соңғы гүлді өсімдіктердің айқас тозаңдануға бейімделуі. Оны екіге бөліп қарастыруымызға болады.
жел арқылы тозаңданатын өсімдіктер, бунақ денелер арқылы тозаңданатын өсімдіктер. Бунақ денелер арқылы тозаңданатын өсімдіктер, гүлді өсімдіктер арасында басым, оларда коэволюция дамыған, яғни генетикалық тұрғыда байланыспаған екі түрдің бірлескен эволюциялық өзгерістері. Бунақ денелер ғаламшарымыздағы ең көп таралған жануарлар, ал гүлді өсімдіктер ең прогрессивті саны көп және алуан түрлі өсімдіктер. Келесі қарастыратынымыз бұл жел арқылы тозаңданатын өсімдіктердің гүлі. Әдетте қарапайым жапырақтар шықпай тұрып гүлдейді, және көптеген жеңіл тозаң түседі. Мысалы, қарағаш, үйеңкі, теректі айтуымызға болады. Бұлар жел арқылы тозаңдануға бейімделген болып есептеледі. Оқушылар, эволюциялық күштер бір-бірімен тығыз байланысты екенін байқадыңыздар. Тіршілік үшін күрес табиғи сұрыпталуға келіп соғады. Ал табиғи сұрыпталу бейімделу нәтижесінде тұқым қуалайтын өзгергіштіктің пайда болуына негіз болады. Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың барлығы түсінікті болса, бүгінгі сабағымыз туралы қосымша мәлімет аламын десеңіздер, Дарын онлайн және Білімлен сайттарынан қосымша ізденулеріңізге болады. Олай болса, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.